Ақтаудағы Қалағановтар жанұясы ерекше қыздарды тәрбиелеп отыр. Арасы 13 жас жеткіншектердің ақшыл түсті қас кірпігі мен шашы сырт көзге бірден байқалады. Бір қызығы олардың бауыры Алдиярда мұндай ерекшелік жоқ. Әлеуметтік желілерде альпинос балалар туралы ақпарат шыға салысымен ата-анасына сән үйлерінен толассыз шақыртулар түсе бастапты. Миллион адамда бір рет қайталанатын ерекшелікке ие отбасымен тілшіміз Талғат Исламұлы тілдесіп келді. Әсел 14-те, ал Камиля 1 жастан енді асты. Олардың альбинизм белгісімен дүниеге келуі әке шешесі үшін жаңалық болмаған. Өйткені бұған дейін олардың жақындарында ақ адамдар туылған көрінеді. Тұқым қуалайтын ерекшелік бұл отбасының тек қыздарына берілген екен. Екі қызымды альбинос. Бірінші қызым босанған кезде, жүкті болған кезімде ешқандай не білдірткен жоқ. УЗИ-ға томография түстім, ондай заттар болған жоқ. Толған кезде белгілі болды. Ақ шашты қыз, ақ қыз туылғаныма. Біріншісінде таң қалдым. Ар жағында ата-бабаларымызда болған ондай ерекше альбинизм. Екі жақтан да сондай альбинизм бар. Альбинос қыздардың көшеге шығуы үшін әжептәуір дайындық керек. Олардың терісі өте нәзік әрі сезімтал. Әсіресе жаз айларында ерекше күтім қажет. Күн көзіне көп шықса, тері қызарып, тез зақымданады. Сол үшін денесінің ашық жерлеріне күннен қорғайтын крем жағып жүрмесе болмайды. Сондай-ақ үнемі қара көзілдірік тағады. Қара көзілдірікті бұлыңғыр күндерде тастамай киемін. Кешқұрым ғана көзімді еркін ашып, көшеде жүре аламын. Бала кезімде өзім қатарлас ол қыздар қызықтап қарап, кейін мазақтайтын еді. Сол кезде ерекше толғанымға қайғыратынмын. Бойжете келе ойым түбегейлі өзгерді. Келешек сән үлгілерін көпшілік алдына көрсететін модельер болуды армандап жүрмін. Альбинос адамдардың терісі шашы мен кірпігі ақ болса да, көздері түрлі түске еніп, күніне бірнеше өзгеретін қасиетке ие. Мұнда ерекшелік дарыған ақтаулық қыздарға. Еліміздегі сән үйлері мен журналдар қызығушылық танытып отыр. Отбасылық фотосуреттерді өз өнімдерін жарнамалауға қолдануға рұқсат сұраған ұсыныстар көбейе бастаған. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Ақтау, хабар 24.